Қайырлы күн, мен қазір Мумбай қаласындамын, Мумбайдың метросындамын. Және маған осындай керемет көрініс ашылды. Кәдімгі нағыз Мумбай қаласы, қараңдар. Мені нағыз Мумбай. Кедей кварталдар. Өте кедей кварталдар. Ар жағында қымбат кварталдар. Кедейлік пен байлық бір-бірімен шектесіп бір орында. Бір-бірімен көрші болып тұр. Мен қазір осы Мумбай қаласындағы бір бекетте тұрмын. Мынау метро емес. Қаланың ішінде жүретін пойыз, сондай бірдеңе, электричка ма, түсініксіз. Мында билет алуға керек емес сияқты, немесе алу керек, бірақ оны бәрібір ешкім тексермейді. Ештеңе түсінбеймін. Мында бір жерде билет алып, пойызға отырасың, болды. Өзің әділдігіңе орай, солай барасың. Немесе төлемей-ақ пойызбен билетсіз жүруге болады, оны бәрібір ешкім тексермейді. Өйткені пойыздар осылай толып тұрады, оның ішінде билет тексеру мүмкін емес. Бірінші вагондар бұл әйелдерге арналған вагондар. Және мында бөлінеді. Бірінші класс вагон, екінші класс деген. Бірінші класста адамдар аз. Екінші-үшінші класста адамдар көп. Маған бәрібір кез келгеніне міне беремін, қазір мысалы мінемін билетсіз. Мені міндім, ішінде әйелдер де, ер адамдар да бар. Қазір көрерміз. Бәрібір ешкім тексермейді мені. Калькуттада да солай болды менде. Жетіп көрейік. Осылай есіктер ашық тұрады, адамдар сол жерде тұрып қарап тұрады. Вагонда адамдар азайып қалған. Қазір соңғы станцияға жетемін, сол соңғы станциядан мен шығамын. 25 шақырым, 20 минуттай өтіп шықтық. Осындай тегін пойыздар Мумбайда рахат. Қаланың ортасына шетіне дейін осындай тегін жетуге болады. Болды, келдік. Бір ескі вокзал Виктория деген. Ағылшын колониясы болғанда салынған вокзал. Соған келдік. Осы Мумбай қаласының көрнекті ғимараты. Так, алда. Қазір шығатын жер, сол жерге барамын, көремін. Бұлай аяқ тазала отыр. Осы Виктория вокзалы 1880 жылдары салынды. Яғни 140 жыл бұрын. Және ЮНЕСКО деген тізімге кіреді. Міне осындай колоннылар мында. Әні Британия стилі. Қандай сағат ілініп тұр. Thank you.
Міне ЮНЕСКО-ның белгісі. Ал вокзалдың өзі осындай. Алсай? Кіруге болмайды. Өте әдемі, өте ескі көне кәдімгі тарифтің иісі шығып тұр мына жерде. Мына жақта тағы бір ғимарат тұр. Білмеймін не деген ғимарат, бірақ сол ағылшын колониясынан қалған ғимараты көрін тұр. Так, ал мен ана жерге барамын, ана ғимаратты қарап шығамын енді. Мына жер осындай арнайы екі ғимаратты да көру үшін шолу көру алаңы екен. Осы тарихтың иісін сезіп тұрсыздар ма? Жүздеген жылдар бұрын салынған ғимараттар. Йо-майя. No, we have camera. You want to ask me? Holidays and all about that. Okay. We're traveling, okay? It's fine. Just really 5 minutes. But my English is no good. It's okay. It's okay. No worries. So we want this in background. So can you stand? Interview аламыз дейді, не істеп жүргеніңді сұраймыз дейді. Hi, my name is Vaishnavi and I'm from Garhwal Institute. And we are taking a short interview, so it will just take your 4 to 5 minutes. Okay. What's your name? Temirlan. Okay, what's your nationality? Kazakhstan. How often do you take a holiday? Осы интервьюды қайдан көруге болады деп сұрасам, айтады, көре алмайсың дейді. Оны бір колледж институттағы студенттер көретте қана дейді. Институт университеттерге арналған интервью екен. Сондағы студенттерге көрсетеміз дейді. Өте қызық қала Мумбай. Маған ұнайды. Мумбай керемет қала. Мумбай, Бомбей. Өте керемет қала, өте әдемі, үлкен мегаполис, адам саны өте көп, және ең бастысы мен үшін арзан қала. Қымбат емес Дели сияқты, Варанаси, Агры сияқты қымбат емес. Өте арзан қала, керемет. Фух. Hello. How much? 10 rupees. Окей. Ох, сап-салқын. Өте ескі британдық стилде құрастырылған ғимараттар. Дизайны бәрі сондай. Мен мында өтіп баратсам тротуардың бойымен осындай бірдемеге тап болдым. Махатма Гандиның мұражайы ма сондай бірдеңе. Ар жақта оның мүсіні тұр. Міне фотолары оныкі. Қараңдар Махатма Ганди жас кезінде қандай болғаны.
мына жакта кийимдер сатылат, көйлөктөр анау мынау жана эң ортода Махатма Ганди тур. Жане, мен осы Үндістанда жүріп, сендерге Үндіс Рупи-ні бір ретте көрсеткен жоқпын. Үндіс Рупи-нің барлығында Махатма Ганди-нің сөреті бар. Мені 20 рупия Махатма Ганди, мені 100 рупия Махатма Ганди, тағы 10 рупия бар, 50 рупия бар, 100 рупия-нің басқа түрлері бар, 500-200 мың рупия бар. Барлығында да сол Махатма Ганди көрсетілген, суреттелген. Махатма Ганди осы үндіс халықтың атасы деп саналады. Өйткені ол үндіс халқын осы ағылшын колониясынан босатып алып шыққан, тәуелсіздік алдыртқан. Және Дели қаласында осы Махатма Гандидің үйі бар. Кәдімгі мұражай ретінде оның киімдері, оның бөлмесі бәрі сол қалпында қалып қойды. Оны 1948 жылы атып өлтірген, ол 80 жаста ма болғанда, солаймен бәрі қалып қойды. Оның үйінде атып өлтірген, сол бөлме бәрі сол қалпында қалып қойды. Сол жерге барайын десем, барғым келбет, хостелдағы, ресепшндағы адамдар айтады, бармай-ақ қой дейді, еш қызығы жоқ дейді. Оған қаншама туристер барды, және үндістер де бой барады, қызық емес дейді. Барасын, қарайсын, бөлме-бөлме болды, басқа қарайтын ештеңе жоқ. Осындай ашық алаңға шықтым, қызыл жанып тұр, бірақ мен жүре беріп жатырмын. Мына жерде әдемі екен, қарай көріңіздер, кәдімгі газон. Әне европалық стильдегі мүсін мен оның үстіндегі фонтан. Қоршап тастаған, жақындауға болмайды. Так, әрі қарай кеттік. Өте әдемі. Айтпақшы, мына жақ ескі Мумбай деп аталады, Бомбей деп аталады. Осы Мумбай, Бомбей қаласының ескі жағы. Мына көшемен келе жатып, Орал есіме түсет. Бай, осы жазды күні базардың қасындағы көшелер ескі Оралдың бір көшесінде жүрген сияқты ма? Ондай қатты ұқсас емес, енді бай кішкене жалпы қарағанда кішкене ұқсайды осындай қоңыр ескі ғимараттар. Ал мына ескі ғимаратқа қараңдар. Мында жүре пара тұрып, осындай бір парқа тап болдым. Адамдар мұнда көп, бәрі отыр демалып, телефон шоқып жатыр тіпті мына жақта. Мына жағында да адамдар жатыр. Мына жақта әдемі пальмалар көп. Кәдімгі былай өсіп тұрған пальмалар. Мына жақта кішкене енді тыныш. Міне қараңдар қалай. Өте әдемі өсіп тұр пальма. Мені тап Бангкок қаласындағыдай автобустарға қараңдар. Тап осындай автобустар Бангкок қаласында да бар. Өздері көргендегіде мен айттым, үндіс автобустарға ұқсайтын екен деп. Енді мен айтып жүрмін, Бангкоктағы автобустарға ұқсайтын екен деп.
No water. No water. Мен Үндістанда осындай жерлер бар. Бокалды алып кетпесін деп байлап қояды. Және тегін су ішуге болады, бірақ ішінде су жоқ, бүтіп қалған. Ал қазір мен осы Мумбай қаласының бір көрнекті жеріне келдім. Осы жерде қатаң тексеретінін білген жоқпын, адамдарды кіріп бара жатқанда осылай қатаң түрде тексеретін екен. Сумкаларды былай кәдімгіден. Ал менде сумка жоқ, сондықтан өте беремін. Hello, bro. Yeah, Hello. Көріп тұрмын сол ең басты көрнекті жерді. Қазір сіздерге де көрсетемін. Адам мында өте көп екен. Мінекей осындай Мумбай қаласының үлкен есігі деп аталатын жер. Осының артында форт бар. Ол жерге кемелер жүзіп келеді. Қазір мен сендерге фортты көрсетемін. Суының өзін көрсетемін. Ал мұны форт. Мінекей кезінде 200-150 жылдар бұрын мына жерге португалдар мен европалықтар, ағылшындар, британдар келіп осы қақпа арқылы Үндістанға, Мумбайға кіріп жүрген. Алыс Европадан осы жерге жүзіп келіп жүрді. Мына жерден қаншама адамдардыкі аяқтары мен жандары өтті. Ал мына жақтың әдемі көріністері әлі жалғасуда. Жаңа мына жерде жүріп, мен білгенім осы қонақ үй екен осы. Осы қонақ үйдің аты Тадж Махал. Жоғары реконструкцияда, ал өзі істейді ма жоқ па білмеймін. Мұнда дейтін құстар өте көп. Йо-май, мынаған қараңдар. Теректер мен ағаштар да өте көне және әдемі. Мұнда екі этажды автобустар да жүреді. Сенімдімін. Ескі Лондоннан алып келді деп оны. Мені осындай қалдықтар қалып қойды осы Үндістанда. Қазір мен басқа ауданға барайын деп жатырмын. Ол жаққа жету былай негізі жалпы алыс емес, бірақ күн батып бара жатыр.
мен жайылып жеткенше күн батат, сондықтан асығу керек маған. Ал мен осылай бір қызық жерге барамын деп, кедей ауданға аяқ астынан кенеттен кіріп кеттім. Мына жаққа мен жаңа автобустан түскеннен кейін мына жерге бару 2 шақырым таксиге айтып едім, апарып тастарсыз деп, бармаймыз дейді ол жаққа. Ол жаққа жаяу барасың дейді. Сұрасам неге десем, бармаймыз дейді, болды. Мына жаққа жақын өзің барарсың дейді. Қорқама сондай бірдеңе. Қауіпті аудандардың бірі сияқты осы жақ. Айтпесе, мына жақта есте сондай және сезіліп тұр сондай кедей аудан екені. Қазір ары қарай жетіп көрерміз не бар екенін. Судың үстінде шығып тұрған бір қызық көрнекі жерге барғым келіп тұр. Ол дейтін осындай ауданда орналасқан. Және керемет көрініс ашылатын сияқты ол жерден. Тіпті мына жерден керемет көрініс ашылып тұр. Қаланың барлығы көрініп тұр. Қазір көреміз. Міне. Осының ана аяғына жеткім келіп тұр. Мына жерде осындай қоқыс. Бір ыңғайсыз жайт, мына жаққа автобус жүрмейді. Және күн батып бара жатыр. Қазір қараңғыда түседі. Мына жақта қараңғыда жалғыз қалғым келмейді. Сондықтан асығу керек. Мына жерде үндіс келіндері киім жууда. Ал үндіс жігіттері өздерінің көліктерін жуып отыр. Білмеймін неге ана таксист маған бармаймын деді мына жақта. Такси машиналары толып тұр. Тап осындай машинасы бар таксистен сұрап едім. Бармаймыз деді, мына жақта осындай машиналар көп. Міне, мен де кіріп кеттім осындай ауданға. Go there. Go straight first left and right. Excuse me. Маған жаңа біреу мына жақпен өтесің деді. Айя. Мен мына жерден осындай қараңғы жерлерден Деспасито клипін мына жерде түсірген сияқты, я? Hello. Hello. Мына жақта осындай үлкен тастар, қоқыс көп, мысықтар да көп. Толған барсик мына жақта. Осындай заттар да көп, миналар мен бомбалар. Мына жақта жергілікті балалар шомылуда. Мына жақтың иісі енді сәйкес өзінің иісіне. Камерамен оны сезбейсіздер, рахат. Ох, қандай көрініс мына жақта, қараңдар қандай. Керемет. Мына жақта көрініс осындай. Міне. Кедей аудандар, әні бай аудандар. Осындай Үндістан касталарға бөлінеді, сосын осындай проблемаларға әкеледі. Сондықтан бөлінуге болмайды. Бір ұлт болып алып, бір халық болып алып, өздері бастарында шығарған бір қабайды касталар дегенді шығарды, соған бөлінеді де осындай жайтқа әкеледі сосын бар. Hello. Hey bro, what's up?
Telegram. Мына жақта қоқыс болмаса, су кішкене көтеріңкі болса, керемет жер болатын еді. Өте керемет жер болатын еді. Ең Мумбай қаласының ең көрікті жері болатын еді. Осы жер туралы ғаламторда жоқ. Осы жерге келуге мен жоспарлаған жоқпын да. Жай картада қарадым жаңа. Не деген зат картада шошайып тұрмын. Басып қалсам осындай жер екен. Күн әлі батқан жоқ. Сондықтан кішкене асығып келемін. Жүгіріп жетем ба деп ойладым. 5 минут бойы жүгірдім. Және жүгіру өте қиын мұнда. Өйткені сасып тұр. Демалған сайын өте жағымсыз иіс шығады. Болды, мен осы жерге жеттім. Қазір дұрыстап осы барлық пейзажды түсіремін. Тамашалаңыздар. Мына жақта дейтін өте тыныш. Кәдімгі басың демалады. Үндістанның шуынан, жан жақтан осылай машина келіп соғып кетпей ма деп уайымда жүресің, содан шаршайсың моральды түрде. Ал осы жақ өте тыныш, керемет. Осы толқын тасқа соғылып жатқан дауыс шығып тұр. Мына жақта құстар ұшып жүр, қарқылдап. Мына жерде осылай қайықтар толқынның үстінде ойнап тұр. Өте керемет пейзаж ашылады осындай. Мумбайдың барлығы міне. Жоқ, барлығы емес, но Мумбай өте үлкен. Мумбайдың бір бөлігі міне. Өте керемет жер. Бәрі бірнеше минут өтті, күн жоқ, болды, батып кетті. Енді қазір қараңғы түсе бастайды. Сондықтан мен көретінді көрдім, түсіретінді түсірдім. Енді мына жерден кетемін. Қараңғы түсіп кетеді, мүмкін автобусты жүрмей қалар, және мына жақта кішкене қауіпті. Мен осы жерге де жетіп алдым. Мына жақта қоқыста тамақ іздеп жүрген мысықтар көп.
қайтып осындай қараңғы жерге кірдім. Біз? Болды. Осындай орталықты көшеге шықтым. Енді автобус аялдамасына дейін жету керек. Мен таңдаудың алдында тұрмын. Маған негізі мына жаққа бару керек. Бірақ мына жақта базар бар. Базармен барсам, мен айналып өтіп шығу керек аялдамаға бару үшін. Сол базарға да кіріп шығайық. Көрейік. Жергілікті адамдар қалай өмір сүріп жатқандарын. Мына жерде иіс жақсы енді, өйткені мында тамақ көп пісіріліп жатыр. Осындай қараңғы қар көше тұр. Тағы да бір қараңғы тар көше. Мына жерде қоқыс жинауда. Мына жерде діни мереке ма, сондай бірдеңе болып отыр. Жарай, тарғарай кеттік. Chicken का video ले रहा है। This man is dosa. Dosa? Dosa. Very nice dosa. What is it dosa? South Indian food. Okay. I am not hungry. Not hungry. Yes. Thank you. Yeah. What is it? Atta. Eating the ghee. Ghee. Картада дұрыстап көрсетпейді, сондықтан мен мұнда кішкене адасып қалдым. Ар жақта тастай қараңғы көше. Бұл қайда апаратынын мен білмеймін. Негізінде он жаққа бұрылыс болу керек, бірақ жоқ бұрылыс. Артқа баруға ерініп тұрмын. Осы баланың артынан барайын. Свет басып қойып тұр, жер бар. Басты бұғып алып жүру керек, айтпесе мында
тоқ кабельдері шошайып тұр. Мына жақта да ештеңе жоқ сияқты, шығатын жер жоқ, сондықтан арқа бару керек сияқты маған. Осындай жерге тап болдым. Әлде бар ма шығатын жер? Дұрыстап көрсетпейді. Былай тікке жүре берсем, бір үлкен трассаға шыға алатын сияқтымын мен. Мен осындай кабельдерді қараңыздар. Ох, үміттенемін қазір сондай басты жолға тап болатынымна. Мынау айтпақшы, кедей кварталдар осы. Кедей көшелер, кедей аудан. Трущоб, орысша айтқанда. Шықтым. Басты көшеге шықтым. Трассаға. Мына жерде автобус өтеді. Керемет. Болды, шықтым. Болды. Мен хостелдамын. Видео осы жерде аяқталмайды. Осы видео ұзақ болады. Қазір видеоның ортасы болар. Ертең дейтін мен осы Мумбай қаласының тағы да басқа көрнекті жерлеріне баруға жоспарлап жүрмін. Мен үшін бұл дейтін шамамен 10 сағат, 15 сағат болса, сіздер үшін бұл 1-2 секунд. Тағы да бір рет қайырлы күн. Қазір мен осы Мумбай қаласының бір қызықты жеріне барайын деп жүрмін. Бұл қызықты жер дейтін осы Мумбай қаласының кедей адамдары немесе орта каста адамдары киім жуатын жер. Яғни орысша айтқанда прачечная, лаундри. Киімді тапсырасын, жуып береді. Сондай жерге барайын деп жүрмін. Ол дейтін осы Мумбай қаласының өте әйгілі жері. Көрнекті жерінің біріне жатады. Сондықтан мен қазір метрода тұрып пойыз күтудемін. Қазір соған жетемін. You have no ticket? No, I didn't know about it. I think that it's free.
because I never see inspector. Okay, next time. Not very VIP. Some people, I think that some people know my ticket. Or old people buy tickets. Anytime ticket train ticket examiner is coming here and check your ticket. If you have no ticket, say minimum penalty is 500. Minimum penalty is 500 plus ticket charge. Okay. Okay. Так болды, мен поездан шықтым. Енді сол жаңағы киім жуатын жерге бара жатырмын. Мен осы жерге де келдім. Қараңдар қанша киім жуылды мында. Мына жақта киім жуудан басқа тағы киім үтіктейді және тігеді де. Так болды. Мен мында ішінде жүрмін енді. Азыр айналып шығып көрейік не бар екенін. Hello. Hello. Мына жерде адамдар тұратындары да сияқты. Үйлері де мында, жұмыстары да осы жерде сияқты. Жердің бәрі су-су. Мені жуып тастаған киімдер. Мына жерде адамдар демалып жатыр. Ал мына жерде бір ағай дұрыстап тазалап отыр. Ақ киімді. Камера, yes. Small. Hello. Мені мына жерде аппақ киім тұр, ал мына жерде өте лас тент. And you? Friend. Your friend Chamarkundi. Chamarkundi. Is your name Chamarkundi? Okay. you joke. It's a enjoy. Free man. Okay. You know, Chamarkundi is a. I don't understand. You walking here? It's walking. Shower. Shower is a shower. Washing machine. Wow, it's washing machine. Hello.
Осы Мумбайда су мен бір проблемалар бар сияқты еді, мында проблема жоқ сияқты ғой. Киім жуатты, өздері жуынатты мында. Окей, have a nice day. Так, ары-қарай кеттік, не бар мына жағында? Мына жақта адамдар ұйықтауда. Өте қызық жер, өте қызық жер. Мынау осы Мумбай қаласының ең басты орталықты киім жуатын жері. Осындай ванналарда, тастан жасалған ваннада киім жуады. Hello. How are you? Good. Hi, how are you? Hi, how are you? Hello. Hello, hi. Hello. How are you? Good, good. And you? Is video? Video, yes. Video. One picture of you? No. One picture? One no. picture. Okay. Yes. No. Chuta chuta camera. One picture of you. Yes, come with me. Okay. It's interesting for me. Hello. He's my big brother. Oh, hello. Hello. Very many clothes. Hello. You're from which country? Kazakhstan. Hello.
басы жоғарға мініп барып отырмыз. Вау! Hello. Өте керемет. Мен мұнда жоғардамын. Ана вокзалдан түстім, бұлай айналып келдім. А, жоқ. Ар жағынан түсіп бұлай келдім. What's your name? Fuse. Fuse? Fuse, Fuse. Fuse? Yes. Okay. Мені мына жерде осылай киімдерді... Видео? Видео, yes. Киімдерді... Here we dry the clothes. Жоғарға осылай төсейді да, кептіреді. You working here? Yes, I work here. And how many clothes you wash one day? One day 5,000. 5,000? Yes. And about to, in one day, in full Dhobi Ghat, it is about 30 acre. Oh. Yes. 5,000 clothes one day. Lack of clothes are washed here. Washed here. And how much one clothes? One clothes, rupees. Yes, rupees. One clothes, 10 rupees. 10 rupees. Yes. Yes. We put it because it mix with all. Yes. So to identify we put number. Okay. And is good business? Yes, it's a good business. Good salary? Yes. Okay. How old are you? He's my friend. Friend? Your name? Temirlan. Temirlan. Yes. My name is Prince. What? Prince. Prince? Your name Prince? Wow, good. And you? Siva. Siva? Так, болды. Енді мына жерден шығу керек. Мен адасып кеттім, білмеймін қай жерден шығу керек деген. Қазір жүріп-жүріп табармыз. Hello. О, бірден таптым. Hello. How are you? Oh, good. Where is exit? Why? Exit. Taxi? Exit. Outside. Good. This? Okay. Take care. Осы ВКонтакте желісінде осындай суретті көрмедім. Нью-Дели қаласында миллиардердің үйі деген. Сосын Нью-Делида болғанда сол үйге барайын деп едім. Ол Мумбайда екен. Енді қазір сол үйге барайын деп жатырмын. Қазір жетемін соған. Сендерді бірге аламын соны көруге. Кеттік. Міне осы кісіні автобусқа мінгізген жоқ. Өйткені мен ойлаймын, ол кіші кастыдан. Және ұсқыны жоқ. Лас-лас. Ал мені мен дейтін қазір осы Мумбай қаласының Бай ауданында жүрмін. Мына жерде осындай ұзын ғимараттар. Мынау шамамен 25 немесе 30 этажды. Мына жақта осы гүлдер өсуде. Жол таза, осындай күзетшілер, әрбір есікте күзетшілер, көше күтілген бәрі жақсы. Бірден сезіліп тұр, қымбат бір бай ауданда келе жатқанымды. Сондай бір бай ауданның арасында үндіс миллиардердің үйі бар. Мені осылай гүлдерді отырғызып тастаған. Әр бір есікте күзетші бар. Мына жақта осындай машиналар да жүр. Тіпті кабриолет, мерседес ішінде ит шығып тұр. Осылай лас үндістерді көріп-көріп, көздерім үйреніп қал сондай адамдарды көруге. Енді осындай тап-таза құпты адамдар көзге бірден көрінеді. Уау, мәні солай.
осындай екен. Фотоларда қарағанда кішкене басқа болған сияқты еді. Өте заманауи екен. Мен бір ескі үй ма десем. Мен осы үйді соншама үлкен деп ойламадым. Мынау кәдімгі үлкен небоскреб, өте үлкен ғимарат. Қараңыздар. Ар жақта жоғарда құстар ұшып жүр. Мені үлкен бір ғимарат. Оның қасында мені тағы. Сенесіздер ме, сенбейсіздер ме, бірақ бұл үйде бір ғана отбасы тұрады. Сол миллиардердің отбасы. Және оған 600 адам қызмет көрсетеді. Ішінде не бар деп сұрамау керек, ішінде не жоқ екенін сұрау керек. Өйткені ішінде бәрі бар. Тіпті жоғарыда арнайы тікұшақ отыратын жер де бар. Вау! Қараңыздар қандай. Мені. Бір отбасының үйі, бір миллиардердің үйі. Мен осы үйді ғаламторда ВКонтакте желісінде көргенде осыдан екі есе кішкентай деп ойладым. Биіктігі шамамен осының жартысы және соншама жалпақ екенін білмедім. Және ең бір қызығы, осы тап жақын жерде адамдар аштан өліп жатыр. Қасында үндістер, миллиондаған адам құжатсыз, үйлері жоқ. Мостың астында ағаштардан тенттерді алып, құрып адамдар солай тұрып жатыр. Ал мұнда бір отбасы осындай жерде тұрып жатыр. Және ешкім жыланбайды да оған. Неге осында үй құрастырасын, біздер мұнан аштан өліп отырмыз деп. Осы үйдің биіктігі 173 метр. 27 қабаттан тұрады. Негізінде 173 метрге 60 қабат сияды, бірақ осында 27 қабат. Әрбір қабаты өте кең. Үйде және оның ауласында барлығы 168 машина сияды. Мында қазір ғаламтордан оқып отырмын. 7-ші қабатта өзінің арнайы машина жөндейтін жері бар. Және бір театр бар ішінде, 50 адамға арналған. Оның ішінде спа-салон да бар, бірнеше бассейн да бар. Оның ішінде миллиардердің өзі Мукеш Амбани атты миллиардер, және оның әйелі, оның анасы, және үш баласы тұрады. Осы үйді 2006 жылдан 2010 жылға дейін 4 жыл бойы құрастырған, барлығы 70 миллион долларға шықты. Және қазір Мумбайда жер қымбаттаған сайын, жылдар өткен сайын, осы үйдің бағасы қазір кем дегенде 1 миллиард доллар. Сонда ол дейтін, мына жерде Википедияда жазылып тұр кәдімгі. Осы 2020 жылдың наурызында әлемдегі ең қымбат тұрғын үй болып саналады. Осы үйдің иегері Мукеш Амбани қазба байлықтарды өндіретін компанияның бастығы екен. Мына жақта тағы да туристер келді осы үйді көру үшін. Ал былай бір жағынан қарайтын болсаң, осы үйдің иесі Мукеш Амбани 600 адамды жұмыспен қамтып отыр. Ал мен осы жерден кеттім. Мына жақта картада бір мешіт, мына жақын жерде судың ортасында жалғыз тұр. Қазір соған барып көремін. Көрейік не бар екенін ол жақта. Мына аудан өте керемет. Мен осындай ғимараттар мында. Көшелері де өте таза. Мындағы машиналар да сондай сәйкес қымбат машиналар. Және адамдардың ұсқындары да ұқыпты. Жасыл Мумбай, таза Мумбай дейді. Адам саны мында өте көп. Неге соншама көп екен түсінбей тұрмын. Және күнін үндістер, шетел азаматтарын көріп тұрған жоқпын. Және бүгін жұма емес, жексенбі күні. Мәлекам.
артты қараңдар. Мына жерді қараңдар. Hello. Мында құстар көп, ұшып жүр. Қарғалар. Міне жолды қараңдар қандай. Және жолда адам өте көп. Мешіт әні алда тұр. Осылай екен мына жерде. Мына жақта кішкентай балалар ойнап жүр. Қоқыстың арасында. Жарайды, ары қарай кеттік. Мына жағында базар болып жатыр. Так, мені жайлап, жақындап жетіп қалдым. Мына жақта адамдар өте көп. Отыр, тұр, жатыр. Натурально, мы купили. Мына жақта көбі жалаң аяқ жүр. Come. No. Ready?
Мені бәрі аяқ кейім шешкенде осында етіп жиналады бәрі. Фото? Видео. Аяқ киіммен ары қарай кірме дейді. Өте көп адам мұнда. Жексенбі күні, жұма күні не болатынын мен білмеймін мұнда. Мына жерде әжетханаға осындай кезек жиналып қалған. Осы жерден шығып бара жатырмын. Енді айналасын айналып шығайын. Көрейік не бар екенін. Мына жерде қазір күн батады. Өте әдемі көрініс болады сосын. Кішкентай балада дауысы сондай, өте шулы, анық дауыс. Әже суға жуынып отыр. Қызық екен. Мына жақта адамдар суға түсуде.
түсі болған сияқты ғой. Осы мешіттің арт жағы да бар. Арт жағында да адамдар өте көп. Мені фотограф, мына жерде принтер, қағаз шығарады принтермен. Қызық бизнес екен. Тағы бір фотограф жүр. Так, арғарай мен бармаймын, әйтпесе су алып кетіп, аяғымды бәрін сулап жіберермін. Осы жерден Мумбай қаласы ашылады. Мешіт былай айналып келерде, қайтып мешітке кіруге болады мына жерден. Мешіттен қайтып бір шығамын. Қызық екен. Жаңа ғана соның ішінен әрен шықтым, енді қайтадан ішіне кіріп кеттім. Қайтадан ішінен шығып бара жатырмын. Бір айналып шықтым. Осындайлар да жүрмін да. Так, енді қайтадан артқа бару керек. Жаңағы жолды қайтадан артқа өту керек. Күн әлі батуда, әлі батқан жоқ. Мына жерде адамдар садақа сұрауда. Сұрамаңыздар, мен өзім білмеймін.
неге олар солай біріншіден аяқтары жоқ, неге олар солай бірдеңе өлін айтып отыр ма? Так болды, видеоны осы жерде аяқтайын. Әйтпесе өте ұзақ болып кеткен сияқты ғой. Менің каналымдағы қазір ең ұзақ видеосы сияқты осы. Екі күн бойы бірнеше жерге барып шықтым осы керемет Мумбай қаласының. Ал келесіде бөлек видео етіп, мен осы бүткіл әлемде десем қателеспеспін, ең кедей ауданына барамын. Әлемдегі ең кедей, адам саны көп, Дхарави деген бір орысша айтқанда трущоб, сондай бір жерге барамын. Сондықтан соны жіберіп алмас үшін менің каналыма жазылыңыздар және күтіңіздер. Осы жақында шығады, көп созбаймын. Егер видео ұнаған болса, видеоның астында лайк басып және өзіңіздің пікірлеріңізді жазып жіберіңіздер. Осы ұзақ видеода көрген жайлы өз пікірлеріңізді міндетті түрде жазыңыз. Болды. Мен қазір хостелға барамын. Қош болыңыздар. Thank you.